Петропавлда сараланған тариф бойынша жылу энергиясының құны пәтердің әр шаршы метріне 122 теңгені құрап отыр. Алайда қалалықтардың жылу үшін бұл сомадан шамамен 10 есе кем төлеу мүмкіндіктері бар. Ол үшін тұрғын үйге арнайы жылу есептегіш құралын орнату керек, Саят Ермек баяндайды. Мир көшесі 107 мекен жайында орналасқан мына көп қабатты үйдің жертөлесіне жылу есептегіш құрылғы өткен жылы орнатылған. Содан бері тұрғындар бұл аспаптың шарапатын көруді. Мұндағы пәтер иелері жылу үшін баспананың әр шаршы метріне өткен айда орташа есеппен 15 теңгеден ғана төлеген. Дома тепло. Баспана іші жылы, ал келген түбіртектегі сома қуантпай қоймайды. Аспапты орнатқанға дейін төлеген қаражатпен салыстырғанда бірнеше есе арзан. Бұл әсіресе мен секілді қарапайым зейнеткерлер үшін өте үнемді әрі пайдалы. Жылу есептегіш құралы азаматтарға тек пайдаланылған жылу мөлшері үшін ғана төлем жүргізуді қамтамасыз етеді. Ал құрылғыны орнатпаған үйлер сараланған тариф бойынша, яғни пәтердің бір шаршы метр үшін 122 теңгеден төлеп жүр. Яғни бағалар әртүрлі, ал берілетін жылу сапасы бірдей. Жылу есептегіш құралды орнатуға әлі де кеш емес. Құрылғыны мемлекеттік бағдарлама аясында сатып алуға болады. Шарттары тиімді. Мы воспользовались государственной программой. Жылу есептегіш аспапты мемлекеттік бағдарлама аясында сатып алдық. Енді оның құнын тұрғындар 4 жыл ішінде бөліп қайтармақ. Айына әр пәтер 180 теңгеден бері отырады. Сондықтан қалтадан қақпайды. Біздің кооператив 5 тұрғын үйге қызмет көрсетеді. Бәрінде де жылу есептегіш қондырғы орнатылған. Жылу есептегіш құрылғысын орнатып, отбасылық қаражатты үнемдеймін дегендер Севказ Энергосбыт компаниясына жүгіне алады. Саят Ермек, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.